Атырау облысында тасқыннан зардап шеккен 1200-ден астам құлсарлық баспанасын қалпына келтіру үшін өтемақы алды. 758 тұрғынға баспана сатып алуға және 451 азаматқа жөндеу қалпына келтіру жұмыстарына қаражат берілген. Сондай-ақ бүгін техникалық зерделеу қорытындысын қайта қарау жұмыстары жүріп жатыр. Нәтижелерді мамандар тұрғындардың берген өтінішінде көрсетілген ескертулерді назарға ала отырып жүзеге асырады. Су келіп әбден бір күннен келдік қой. Сол кезде уже үйім бәрі су алып кеткен. Гаражым құлап қалған. Енді содан бері енді жүріп қой енді. Акционерлер келді. Берген ақша осы үйімді аламын болды. Сол көмекке алдағы уақытта үй аламыз деген ойымыз бар. Енді бәрі жақсы болады деп үміттенеміз. Енді ел қалғанмын болсын, мұндай жаманшылық еш уақытта болмасын.